Сүйінші хабар. Риодағы паралимпиада ойындарында Қазақстан құрамасы алғашқы алтын медальді еленді. Жүзуде алдына жан салмаған Зүлфия Хабидуллина жеңіске жетті. Бұл туралы ұлттық паралимпиада комитеті хабарлады. Зүлфия Хабидуллина тек жеңіске жетіп қана қоймай, 100 метрлік қашықтыққа еркін стилде жүзуден жаңадан әлемдік рекорд орнатты. Ол әлем чемпионатының қола жүлдегері, Азия паралимпиада ойындарының әр әлемнің 6 дүркін чемпионы. Жүзуден әлемдік рейтинг алдына қара салмайтын 8 спортшының бірі. Айта кетейік, күн ілгері Рио 2016 паралимпиаданың салтанатты ашылуы болған еді. Сайыпқыран спортшымыз жарыстың алғашқы күндерінде-ақ Қазақстан құрамасының қоржынына алтын салып отыр. Биыл Риода 22 спорт түрі бойынша 528 паралимпиада медалі сарапқа түседі. Қазақ елі алғаш рет биыл 5 спорт түрі бойынша 11 атлетті додаға қосып отыр. Оның ішінде жүзу, дзюдо, пауэр лифтинг, жеңіл атлетика және садақтар тобы бар.